Президент Қасым Жомарт Тоқаев ертең Түркістан қаласында ұлттық құрылтайдың екінші отырысын өткізеді. Бүгін секциялардың жиыны басталды. Дәл қазір Фараб кітапханасы мен Ұлы Дала елі орталығында құрылтай мүшелері қоғамдық консолидация мен мәдениет, өнер, руханият тақырыптарын талқылап жатыр. Келе шаһарда әріптесім Дархан Әбдуахит те жүр. Ол күні бойы ұлттық құрылтай мүшелерімен тікелей эфирде сұхбаттасатын болады. Дархан, қайырлы күн, сөз сізге, өзіңізде. Я рахмет Айбек, ассаламу алейкум ағайын. Біз бүгін ұлттық құрылтай мүшесі, мәжіліс депутаты Жұлдыз Сүлейменова ханыммен сұхбаттасамыз. Қош келдіңіз. Саламатсыз. Біздің алаңға. Рахмет. Енді отырыстар басталып кетті. Негізгі қандай мәселелер қазіргі таңда дәл бүгін талқыланып жатыр? Сіз қандай жиыннан келе жатырсыз? Жаңа, содан бастайын. Иә, жаңа бірінші секцияның жұмысы басталды. Секцияның тақырыбы қоғамдық консолидация деп аталады. Секцияның модераторы Балаева Аида Ғалымқызы, президент әкімшілігі жетекшісінің орынбасары және осы ұлттық құрылтайдың хатшысы. Ол жерде негізі жалпы ұлттық құрылтайдың ерекшелігі бұрынғы басқа кеңестерден, өзіңіз білесіз, басқа кеңестер, мысалы, әлеуметтік мәселе, саяси мәселе, немесе экономикалық мәселелердің шешімін іздеу болса, ал ұлттық құрылтайдың негізгі мақсаты енді ұлт ретінде дамуымыздың, қоғам ретінде ұйысуымыздың ұзақ мерзімгі бір стратегиялық бағыттарын айқындау, сол арадағы жалпы осы өкілдің көптеген халық өкілдерінің ортаға өзінің пікірін салуы. Сондықтан да мен 3-4 баяндаманы тыңдадым. Оның ішінде біздің азаматтық альянстың президенті Бану Ғаниқызының баяндамасы және қоғамдық кеңестердің төрағаларының, мәжіліс депутаттарының баяндамаларын тыңдадық. Негізгі мәселе біз ендігі баяндамаларда айтылған нақты ұсыныстарды айтайық. Нақты ұсыныстар. Енді бүгінгі таңда, мысалы, жаңағана айтылған баяндамалардың ішінде Азат Перуашев, мәжіліс депутаты, Ақжол партиясының фракция жетекшісі, көп жағдайда маслихат депутаттары жауапкершілік алудан неге қашады? Мысалы, Семейдің ормандағы мәселеде маслихат депутаттарының үні жауапкершілігі қайда деген мәселе айтылды. Дәл сол секілді сол өңірлердегі қоғамдық кеңестер қайда қарады? Өткені сол жерде кеңестер бар, сол мәселелер айтылмады емес, айтылды. Аяғына дейін шешіміне неге үлес қоспады деген өзінің ойларын талқылаулары жүріп жатыр. Бұл тұрғыдан біз заңнаманы күшейткендігімізді атап өткіміз келеді. Біз қоғамдық бақылау туралы заңды екінші оқылымда қабылдап, қазір сенаттың қарауына жолдадық. Қоғамдық бақылау заңы осы қоғамдық кеңестердегі барлық проблемаларға кез келген жасы 18-ге толған азаматтарымыздың барып қоғамдық бақылау енгізе алатындығы туралы мәселелер бар. Сондықтан алдағы уақытта бұл мәселенде шешімі бар екендігін атап өткіміз келеді. Жақсы. Енді өзіңіз білесіз, өткен құрылтайда президенттің былай деген, бұл жерде шын мәнде халықтың оны естілуге тиіс деген сөзі бар. Жалпы халықтың мұқтажын, талап тілегін қайдан, қалай біліп отырсыздар? Бүгінгі таңда ұлттық құрылтайдың құрылтай мобильді қосымшасы бар, және Facebook, Instagram, барлық әлеуметтік желілерде парақшалары бар. Сол жерде азаматтарымыз өзінің ұсыныстарын, талап тілектерін білдіруде. Мысалы, мобильді қосымшаға бұл eGov Mobile арқылы өздері тіркеліп, сол жерде сұрақтар қалдыралады. Бүгінгі таңда топ 5 сұрақ айқындалған, оның ішінде несиеге байланысты, автонесиеге байланысты біраз сұрақтар талқыланған. Сондықтан да біз осы ұсыныстарды сол жерден біліп отырмыз. Бұл бірінші мәселе. Екінші мәселе, мысалы, мемлекет басшысының ұлттық қор балаларға заңсыз активтерді қайтаруға қатысты тапсырмалар бар. Сол тапсырмаларды мәжіліс депутаттары бүгінгі таңда халықтың негізгі талап тілегі ретінде заң жобаларын біз екінші оқылымда қабылдап, оны да сенатқа жібердік. Сол жерде бізде ашық талқылаулар өте көп болды. Оның барлығы онлайн, офлайн форматта өткізілді. Сол жерде біз ұсыныстарын естідік. Сондықтан да бүгінгі таңда мына ақпараттық технологиялардың дамыған заманында бізге бұл толыққанды мүмкіндік бар екендігін атап өткіміз келеді. Енді құрылтайдың негізгі ерекшелігіне тоқталып өткім келеді. Мен жаңа басында айттым ғой, құрылтай жалпы бұл біздің тарихымызда ол өзінің негізгі тарихи мәні ерекше. Бұған дейін Қарақұм құрылтайы, Ордабасы құрылтайы осыдан 3 ғасыр бұрын. Бұл жердегі мәселе халықтың басына күн туған кезде ұлт зиялылары бар, батырлары бар, сол жердегі шешен билеріміз бар, бәрі жиналып сол тығырықтан шығудың жолын және
алдағы уақыттағы дамудың жолына қатысты ұлттың бір даусы естілген, шешімдер қабылданған негізгі үлкен диалог ортасы болған, он тарихи ортасы болған. Біз бұны бүгінге дейін жалғастырамыз деген ойдамыз. Басты мәселе бұл жерде экономикалық, әлеуметтік мәселеден бөлек, жалпы ұлт ретінде сақталуымыздың, ұлт ретінде дамуымыздың, қоғамның ендігі үйісуінің негізгі проблемаларын шешудің жолын іздеу, және сол жолын іздеуден бөлек шешімдерін бәлкім заң арқылы, бәлкім басқа да құжаттар арқылы әзірлеп енгізу. Былтырғы құрылтайдың яғни, тағы бір нақты бір шешілген ұсыныстарының бірі бұл 25 қазан республика күнінің қайтарылуы болды. Өзіңіз білесіз, бұл датаның тарихи мәні біздің мемлекетіміз үшін, мемлекетіміздің тәуелсіздік тарихы үшін ерекше болды. 90 жылғы тәуелсіздік декларациясының қабылдануы, ол жерде қанша қабылданған, қалай қабылданған, біз құрылтай мүшелері жалпы сол декларацияны қабылдау стенограммасынан бастап бәрімен таныстық. Бұл үлкен тарихи бір құжаттың қайтып келуі болды. Сондай мысалдарымыз бар. Негізгі деген ақпаратты айттыңыз. Бізге уақыт тауып сұхбат бергеніңізге алғыс айтамын. Алдағы жұмыстарыңызды табыс тілеймін. Бізде қазіргі ақпарат осы. Айбек, сөз сіздің, өзіңізде. Рахмет, Дархан. Алқалы жиын барысы жайында алдағы шығарылымдарда айтар дүние көп болатын сияқты. Хабар күтеміз. Еске салсақ, бізбен тікелей байланыста болған хабар агенттігінің тілшісі, журналисті, дикторы Дархан Абдуахит.